Эфирда дағыстан радиосы. Амансыңыз ба, үйінгіз яқшылық аяулы радиотынаушылар Бүгін 16 феврал, юма күн, заман 11 саат 25 тақиқа. Сон қабарларды береміз. Сочи қаласындағы бас олимпиадалық парықында 15-16 февраль күнлерінде Россиялық инвестициялық еліуі өткірілді. Онда Дағыстан делегациясы басында правитлесу претседателі Артем Зунов болып ортақласу етті. Регион басы бірнеші дискуссиялық майданларында солай оқ қайбыр регионларының салған затларын қарап шыққан. Айтып озайық, бізім Дағыстаннан болып үш инвестициялық проектлері болған Каспист, Тосері, Матлас, Курорт, eм Каспи Плаза деген қонақ үйдің комплексі инвестициялық проектілерне басқалай болып бізім республикадан et сүт, еміс, ясылша, шағыр коньяк консервалар, түрлі сокlar em ем сулar им сондай басқа заттар sаlingan bo'lganlar Шарада еліміздің elimizning регионларынан regionlaridan kelganlar ортақласу o'rtаqlasuv Инвестициялық inveсtitsiyялық yiyindа федерациясының правительство председатель дмитрий Медведевті ортақласу еткен сочи қаласында 2018 мың инвестициялық елуының рамкасында дағыстан правительство председателі артем Здунов, россия федерациясының промышленность им сауда министерінің орын басары василий оймаковпан жолығыс өткөргін ем оның барысында федераллық программада ем промышленностьте республиканың ортақшылық етуі ем өсі сұраулары ортаға салынып алынлар ем олар бойынша ой тоқтасларда етiлнgенлер оймаков болса өз жағынан республикаға тиісті көмек берілегін та алған регионның правительство председателі сдоновтың айтуы бойынша россиялық инвестициялық еылуның бірінші күнінің тамамы осал болмаған демек премьер-министр сауқын Узағы, Республика үшін манелі болған елғысылар, басты финанс организацияларыман пайдалы болғанлар белгілеп алған. Солардың бірісі – моноқалаларының қалаларының ақындағы программасы. Ол Дағыстандағы проектлерді яшауға ендіруді финансылау етпеге амалы болады. Сол елғысылар дейді ол, дейуғы заман ішінде егі тамамларын берерілер медведев болса сосы енді ортақшылық еттіп сырт кавказ Федералық округының инвестициялық потенциалымен танысты соның ішінде бізім дағыстанның матластып аталған туристік рекреационлық әліменде танысу етті м онда үкен қызықсындыру тудырды деген Дағыстан республикасының туризм м промысел министерінің министрінің басары марина абрамкина өзінің толтырушы дирижесіне босатылған айтып ұзайық, ол әдем республиканың тарумов районына басшылық еткен заманда демек 2016-шы прокуратура жағынан оға үйкон қарсылық болған мошенничествосы бар деген күнәлі Абрам абрамкинаға салынады екен өз құлықтарынан солай оқ правительство председательлерінің маслахатшылары раджаб идрисов абдулгаджи Амаров yo'ldoslari da bo'satiliganlar көре олар ko'ra олаr де өз разылықларыман әрізе беріп кеткен боладылар. түні үгін 16 февраль күні қаладағы расул гамзатов атындағы республикалық міллит библиотекасында россия ерінде туыл оның тысында да аты игі белгілі россия федерациясының халық артисткасы асият кумратоваман жолығыс болып өтті сосы жолығысқа республикамыздың ноғай бабаюрт районларынан қаланың түбіндегі бассулақ поселогынан избербаш қаласынан ерау қызымыздың өнерін сүйе таған им сыйлай тағанлар солай оқ оның а ем таныслары yиылдылар Йолғысты библиотеканың культуралық программасының бөлік заведующий мусимат абакарова ашты ем сосы бөліктің бас библиотекары ольга алиеваға сөз берді Йолдас алиева өзінің сөзінде белгілі ераудың яшау жолы ем өнерінің ұсталықлар ақында елғанларға қызықлы кепті хабарлау етті оның айтуы бойынша асият Кумратова тек россияда туыл солай оқ бірнеше шет елдерде де болған емноғай халқының бұрынғы ырларымен көплігі мілдеттерді таныстырып келген сосы күнлерді де дейді ол белгілі ерауды республикада өткеріле таған түрлі түрлі шараларда көрмеге болады Елғалар алдында россия федерациясының культурасының атқазаған қазанған құлықшысы нарбике ноғайлардың еслі ясы көлдерінің бірісі нарбек халқымыздың белгілі ерауы фатима нұрлыбаева шайыр анварбек құлтаев дағыстанның халық шайыры аминат абдулманапова шығып сөйлеп ерауымыздың үйкен абырайы эм барлығы солай оқ оның әлі де халқымызға үкон пайдасы барлығы ақында айтып оздылар Ем оға тағы да ұзақ өмір ем жаратушылық ісінде үстінліктер сағынып кеттілер Йолғыстың барысында асият кумұратованың ерларын да бірнеше ралар ерладылар, солай оқ оның өзіне отырғанлар өздерін қызықындыратған сұрауларынды берділер ем жауапларын да алдылар соңында россия федерациясының халық артисткасы өзі шығып сөйлеп елғанларға үкон разылығын білдірді ем өзінің программасынан бірнеше ырларын жырлап та істірді. біз соңғы хабарларды бердік оныман сізді таныс еткен зафира магомедова фиа